Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және де мен Алиса Аманова. Бүгінгі студиямыздың қонақтары спорт саласының мамандары десек те болады. Есет Қуанов, халықаралық дәрежедегі спорт шебері, және Ағаділ Убаев, Ақтөбе облысының самбо күресінен аға жаттықтырушысы. Енді естіп жатырмыз, Белоруссия қаласында өткен осы елдің президентінің кубогы үшін әлем кубогынан Есет үшінші орынмен оралыпсың. Құттықтаймыз. Осы жарыс қалай өтті? Сол туралы бізге айтып берсең. Осы жарысқа енді дайындық осы әлем чемпионаты болды осы өткен жылдың аяғында. Содан кейін енді мынау ең бірінші жарысым. Дайындалып осылай шамалы есімді жиып, үшінші орынға қол жеткіздік. Жарыс жақсы деңгейде өтті. Сол жарыста 5 кездесу өткіздім. Сол 5 кездесуінің ішінде осы айқын басымдыққа жолдама үшін осы за выход финал дейді ғой. Сол кезде сол елдің как хозяин деуге болады енді. Тумасына сәл ғана басымдықпен есе жіберіп қойдым. Сосын 3-ші орынға осы Ресей елінен келген спортшымен кездесіп 3-ші орынға ие болдым. Енді оның алдында Болгарияда өткен самбо күресінен әлем чемпионатында 5-ші орын алып қалыпсың. Неліктен 5-ші орын? Сені әдетте біз 1-ші, 2-ші, 3-ші орындардан көреміз. Қандай себеп болды? Қарсыластарың мықты болды ма? Жоқ, ешқандай қарсыластар. Енді жоқ дегенде, бәрі мықты ғой енді. Әр адам осы әлем чемпионатына дайындықпен келеді. Жоғары дайындықпен келеді осы. Әртүрлі, неше түрлі жылдан бері тәжірибелері мол, өте опытный спортсмендер деп айтуға болады. Сондықтан осы әр жарысқа өзінің подходтары бар, өзінің дұрыс дайындалып келіп ол деген, мысалы жарысқа бір шамалы уақыт қалғанда қатты нагрузка көріп, басқа нелерге алаңдап нететін болсаң, оның бәрі взаимосвязаны дейді да, цепочка деп айтуға болады. Сол дұрыс емес кей жерде, может, мен өзімнің қателіктерімнен дұрыс емес подход болып, сол негізі жақсы орынға уже қолымды жеткізіп тұрғаннан осы қолымнан айырылып қалдым деп айтуға болады. Сондай бір дұрыс емес подходтар болғасын, сол өзімнің қателігімнен сондай сол орындарға жете алмай қалдым. Әлде де жарысқа ұзақ уақыт қалған кезде, мысалы жарыс 3 ай дегенде, сол кезде әлде де дайындығымды шамалы басқаша, әлде де осы 2 есе, 3 есе күш салып дайындауым керек еді деп ойлаймын қазір, артқа қарасам егер. Енді ол өмір ол жарыспен тоқтала бермейді. Осы алдыға, осы 2017 жылдың аяғында да дәл сондай жарыс мені күтіп тұр негізі. Соған қол жеткізіп, осылай дәл сол өзім өткен қателіктерімен үйреніп, сабақ алып, сол исправлять етеміз деп айтуға болады. Енді сіздің бапкеріңіз келіп отыр. Осы әрбір спортшының артындағы жеңістерде осы бапкерлердің еңбегі өте зор. Ағаділ мырза, қош келдіңіз. Енді алда қандай жоспарларыңыз бар? Қандай жарыстарға қатысамын деп отырсыздар? Жалпы бөлісіп отырсаңыз. Енді 2017 жыл жаңа осы біздің жоспарымыз бойынша осы Белоруссия президентінің жүлдесі үшін әлем кубогы бірінші старт болып саналып еді. Осы стартқа барып Есет күресті, қола жүлдеге ие болды. Болашақта мақсатымыз ерлер және әйелдер арасында Қазақстан чемпионатында іріктеулер өтеді осы март айында, және де жастар арасында апрель айында өтеді Орал қаласында. Осы жарыстардың іріктеуінің нәтижесі бойынша 1-2 орын алған палуандар әлем және Азия чемпионаттарында белдесуге жолдама алады. Және де айтып кететін тағы да бір мәселе бар, ол самбо күресі Азия ойындарына кіріп жатыр 2018 жылы. Және де басқа форматта, басқа жүйеде қазір іріктеулер болып жатыр. Соның бір дәлелі мына қазіргі ерлер арасында 2-3 салмақта уже Қазақстан республикасының белді палуандары анық. Сол палуандарға болашақта Қазақстан чемпионатына қатыспай, әлем кубоктарында және де халықаралық турнирлер арқылы іріктеп, жаңағыдай очко жиналып, әлем чемпионатына және де Азия чемпионат, Азия ойындарына қатысуға
жолдама сарапқа осылай салынады. Бәрекелді, енді есеттің артынан қуған жас балуандардың қаншалықты осы спортқа деген қызығушылығы жоғары, болашақ чемпиондар бар ма, талантты балалар бар ма, сол туралы айтсаңыз. Әрине, бұл самбо күресі, ол Ақтөбе өңірі бойынша 20-25 жылды қарқын алып жатқан спорт. Оның дәлелі біздің Ақтөбе өңірінен шыққан үш дүркін әлем чемпионы бар. Асқат Шахаров осы ағаларына қарап, арманда осы ағаларына ұқсаймыз деп, осы есепте осындай арманмен өмір сүріп келеді, әлем чемпионы болғысы келеді. Және де осы бүгінгі таңдағы біздің жеңімпазымыз және чемпионымыз есетке қарап та жас балдар өсіп келеді. Жастар арасында Қалабай Жеңіс деген болашақта көп үміткеретін палуанымыз бар, Шәріп Салих деген бар. Енді жасөспірімдер арасында палуандар бар, Шайх Алпамыс деген, Серікбаев Азамат деген. Осындай қазіргі кішкентай тырнақ алды жарыстарында жеңімпаз атанып жүрген палуандардан осы Есет ағасы сияқты, Асхат ағамыз сияқты үлкен палуандар шығады деген ойдамыз. Жалпы осы самбо күресінен қаламызда қандай мектептерде бөлімдер жұмыс жасайды, қалай жұмыс жасайды, ақылы ма, тегін ба, қанша жастан қабылдайсыздар? Самбо күресінен бүкіл Ақтөбе өңірі бойынша бүкіл мектептерде самбо бөлімі бар. Ол ақысыз түрде жұмыс істейді. Ол бүкіл 8 жастан бастап қабылданады. Және де кішкентай мектепшілік және қалалық облыстық жарыстардың нәтижесі бойынша палуандар іріктеліп, жақсы нәтиже көрсеткен палуандар үкімет арқылы жарыстарға тегін барады. Және де қазір осы бүкіл самбо емес басқа спорттарға да үкімет жағынан жақсы көңіл бөлінуде. Қандай қолдау көрсетіледі жалпы осы есет сияқты чемпион балаларымызға қаржылай қолдау көрсетіледі ме? Енді бұл жігіттер отбасы бар, иә, білуімізше. Спортпен айналысқан соң барлық уақытын, барлық өмірін осы спортқа арнау керек қой. Басқа жұмыс жасайтын уақыт жоқ дегенде, иә, қарапайым сөзбен айтқанда. Енді үкімет тарапынан қазір көптеген осындай жақсы палуандарға деген көңіл қарасы, жақсы көзқарас, жақсы дұрысталып келатыр. Ол қазір егер де олимпийский вид бар, не олимпийский вид бар, соған байланысты обл. Әкімінің стипендиясы бар. Және де соның нәтижесінде палуанның, әр палуанның өзінің нәтижесіне байланысты стипендияларда тағайындалады. Күресем деген палуанға, спортпен айналысам деген палуанға, егер де оның нәтижесі жақсы болса, үкімет тарапынан жақсы көзқарас болып жатыр. Осы самбо күресінен қанша бала осы әкімнің стипендиясына ие, немесе ай сайын қаржылай қолдау алып отыр? Оны қазір бүгінгі таңда алдағы чемпионат Қазақстандар және де Азия әлем чемпионаттарына қарап тағы да қарастырылады. Бірақ мен көптеген палуандар әкімнің стипендиясын да алып отыр. Біздің еліміздің құрама командасында өнер көрсететін балуандар бар ма бізде? Самбо күресінен ерлер арасында бүгінгі таңда былтырғы 2016 жылғы Қазақстан чемпионаты және әлем Азия чемпионаттары бойынша екі салмақ дәрежесінде 68 келіде Қуанов Есет Қазақстан құрама командасының мүшесі болса, 82 келіде Қойшыбай Еламан Қазақстан республикасының мүшесі болып танылады. Енді алдағы биылғы 2017-те тағы да іріктеулер болады деп айтып, соның нәтижесі бойынша тағы да 2-3 балуанды осы Қазақстан құрама командасының мүшесіне тағы да көріп қаласыздар деген ойдамыз. Самбо күресі алдағы уақытта олимпиадалық спорт түріне ауысады ма? Ондай сыбыс жоқ па, жаңалық жоқ па біздің спортшыларымыз үшін? Енді жаңа айтып өттік, Азия ойындарына кіріп жатыр. Ол да біздер үшін қуаныш. Осы Азия ойындарынан кейін ары қарай тағы да қарастырылып, енді әлем мойындаған спорт қой, ары қарай олимпиада ойындарына кіреді деген үміттеміз. Сол үшін біз еңбек етеміз, жеңімпаздар және жүлдегерлер дайындаймыз. Енді жеңістеріңізбен тағы да шын жүректен құттықтаймын. Алдағы жарыстарда тек сәтті өнер көрсетулеріңізге тілектес біз. Студиямызға келіп, осындай пайдалы ақпараттарыңызбен бөлісіп кеткеніңіз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Ал біз көрермендерімізбен бағдарламамыздың келесі санына дейін қоштасамыз. Амандықпен жүздесейік.